агломераты. Жаңа заманның жаңа материалы. Кварц тасы Европада өте танымал. Кварц агломераты. Майыспайды. Сынбайды. Және сызылмайды. Қашын алып тастатын болсақ, бұл жер кварцевый тас, ол сызылмайды қатты. Өйткені оның жасалу технологиясы ерекше. Міне, көрдіңіз бе, тасқа айналды. Интерьерге көрік қосатын, дизайны өте сәнді, әрі нәзік бұл материал қалай жасалады. Сіз білесіз бе? Кварц агломератының жасалу процесін көру үшін біз Астана Кварц өндіріс орнына бардық. Астана Кварц – кварц тасын өндіретін Қазақстан Республикасының территориясындағы жалғыз зауыт. Күн санап дамып келе жатқан бұл кәсіпорынның мақсаты – халықты жоғары сапалы, заманауи, экологиялық таза және отандық кварц тасымен қамтамасыз ету. Жалпы кварц тасы дегеніміз кварц пен полиэфирлі майдың қосындысынан жасалған жасанды тас. Елордадағы зауытта өндірілетін өнім құрамының 90% кварц. Шикізатты Ресейден және Жезқазған қаласынан алады. Шикізаттар болады, мысалы, бұл Ресейді алып келген кезде таза күйінде келеді. Біз бұны өзіміз зауытқа алып кеткен кезде бұны көп тазалап отырмаймыз да, қиналып. Айта кетейік, C02 кварц жер қыртысында ең көп кездесетін минерал. Кварц өте жоғары температураның әсерінен түзіледі. Магмада немесе пигматитті құрылымда, сондай-ақ гидрометалды процесс өткен жер қыртысында көп болады. Кварц өндірісі табылған аймағына байланысты әр түрлі тәсілмен жүзеге асады. Мысалы, жарылыс арқылы өндіру тәсілі өте арзан, бірақ аса тиімсіз әрі экологиялық зиян. Сондай-ақ мұндай әдіспен алынған кварцтың сапасы да төмен болады. Кристалдары үгітіліп кетеді. Тағы бір тәсілі ауасы бар көпшікпен жару, яғни кен ұңғымасына жарылғыш зат бар арнайы бөшке қояды. Оған қатты қысыммен ауа айдайды. Бұл кезде кварцтың құрылымы қатты бұзылмайды. Ең кең таралған тәсіл тасты кесу. Дәл осы әдіс кварцты барынша сақтап тұрады. Бірақ өзгеше техника қолданылғандықтан бұл тәсіл өте қымбатқа түседі. Кварцтың аса бай қоры Бразилияда. Кварц өндірісінің 90% дәл осы елге тиесілі. Экспорт көлемі жылына 7 және 4 тонна аралығында. Сондай-ақ кварц АҚШ, Шри-Ланка, Үндістан, Уругвай, Мадагаскар, Мьянма, Швейцария және Ресейдің Орал өңірінде бар. Кварц агломераты алғашқыда ежелгі Римде жасалды. Ол заманда өндіріске кәдімгі қиыршық тас пен оны біріктіретін смола қолданылған. Қазір ғылым мен технологияның арқасында өндіріс әлде ғайда жетілдірілді және жеңілдетілді. Кварц агломератын жасаудың жаңа технологиясын ойлап тауып, патенттеген италиялық компания Бреттон. Бұл 1983 жылы еді. Ал 1987 жылы израильдік компания жаппай өндіріп сатуды қолғала бастады. Соңғы 10 жылда бұл құрылыс материалдарын күллі әлем қолдана бастады.
Астана кварц зауты да дәл сол технологияны қолданады. Сонымен, шикізат зауытқа жеткізілген соң, кварцқа полиэфирлі смала, түс беретін арнайы бояулар қосылады. То есть это все кварц? И именно вот эта смесь с композитом? Менің қолындағының бәрі кварц. Бірі ірлеу кристалдар, ал бірі ұсақ, енді бірі ұнтақталған кварц. Кварц тасының тығыздығы үшін осы үш түрін бірдей мөлшерде бірге қосамыз. Поэтому получаем мы такую... Үш түрлі кварц сүйіршіктерін араластырғанда, олар өзара бір-бірін біріктіреді. Ұнтақталған кварц қоспаның бос тұсының бәрін толтырады. Бірігу процесін нығайту үшін аз ғана мөлшерде 90 градус ыстықта ертілген смала қосылады. Нәтижесінде өнімнің тығыздығы арта түседі. Артық қоспа болмағандықтан ол экологиялық таза болады. Сан алуан бояудың арқасында тұтынушының қалаған түсі шыға келеді. Сондай-ақ кварц тақтайшаларын ерекшелеу үшін оған әйнек, айна қиқымдарын қосады. Қоспа бункерде миксермен мұқият араластырылады. Сосын крафт қағаз төселген арнайы қалып дайындалады. Сол қалыпқа қоспа салынады. В данный момент вы видите уже формирование смеси с полиэфирной смолой. Сіздер қазір полиэфирлі смаламен араласқан өндіріске дайын қоспаны көріп тұрсыздар. Енді тығыздау құрылғысына жіберу үшін жігіттер қазір плитаның пішімін әзірлейді. Для подачи уже установку прессования. Жұмысшылар қоспаны бір келкі етіп, үгітіп, тегістейді. Шетелдегі зауыттарда бұл процестің бәрі техниканың көмегімен жүзеге асады. Астана кварц зауыты әзірге адам күшіне жүгініп отыр. Жақын болашақта өндіріс орны заманауи құрал жабдықтармен жабдықталмақ. Даже не было оборудования у нас в Казахстане. Казахстанда оны жасайтын ешқандай құрал жабдық болмаған. Бәрін өзіміз шеттен әкелдік. Қалыпқа салынып тегістелген кварцты плитаның беті енді крафт қағазбен жабылады. Сосын қалып өндірістің ең негізгі бөлігі вивра вакуумды тығыздау процесіне жіберіледі. Осы жерде өнім 100 тонналық қысымда тығыздалады. Сол кезде ондағы артық ауаға дейін жойылады. После процесса... Тығыздау процесінен кейін тасты кептіріп, күйдіру үшін пешке дайындап жатырмыз. Уже подготовка камня для отправки в камеру полимеризации, в печь. Кеуіп, қатқанша плитаны аса мұқият қозғалту керек. Сондықтан қалыпты бір орыннан екінші орынға ауыстырғанда жан жағын үгітіп алмау үшін жұмсақ жөке пайдаланылады. Пешке негізінен 6-7 плита сияды. Это печь посредством нагревательных элементов. Мына пеш арнайы құрылғымен жабдықталған, тығыздалған тасты қатайтады. Осы процестен кейін өніміміз нағыз тасқа айналады. Полимеризация камня. То есть уже после этого процесса это уже можно назвать уже настоящим камнем. Дәл қазір оператор кварц тасты кептіріп, күйдіруге қажетті температураны қойып жатыр. Ол 80 және 104 градустың аралығында. Осындай ыстық пеште плиталар 12 сағат тұрады. Одан кейінгі саты тасты ысытып, жылтыратып, тегістеу. Полируется 6 степеней полировки. Полировканың 6 сатысы бар. Алғаш кезеңінде кедір бұдырын тегістесе, 6-шы сатыда айна сияқты жылтырай бастайды. То есть до зеркального блеска доводится. Жылтыраған кварц тасының енді жан жағы арамен кесіледі. Кем кетігі тексерледі. Кварц тасының үсті тұтынушының қалауына байланысты әртүрлі болады. Жылтыр, күңгірт, кедір бұдырлы, ағаш сияқты, толқынды, тағы да басқа.
Осындай 6 кезеңнен соң дайын өнім өзінің тұтынушысын табады. Кварцевый камень, он очень популярен в Европе. Кварц тасы Европада өте танымал. Ондағы ең элиталы үйлер, қонақ үйлер, бизнес орталықтары бәрі осы материалды пайдаланады. Акрил кеше пайда болған дүние. Европа мен ақш оны пайдаланып болды. Смаладан жасалғандықтан улы болатыны тағы бар. Смала – это все-таки продукт токсичный, скажем так, он не экологичный продукт. Осы тұста кварцтасы мен акрилдің айырмашылығына тоқтала өтсек. Ең алдымен екеуде жасанды материал. Құрамына келсек, кварцтасы 90-95% табиғи кварц. Қалғаны полиэфирлі смаламен түс беретін қоспалардан тұрады. Ал акрил, акрилді және полиэфирлі смала, алюминий гидрата, алюминий гидроксиді, алюминий тригидрата және түс беретін бояулардан тұрады. Кварц ыстыққа төзімді. Алмаз бен граниттен кейінгі ең қатты тас. Ол 1700 градуста ғана балқиды. Ал акрил болса химиялық, механикалық әсерлерге шыдамсыз. Кварц сызылмайды. Ешқандай химиялық тазалау құралдарына реакция бермейді. Ал акрилдің үстіне пышақ тигізуге, немесе химиялық тазалау құралдарымен сүртуге болмайды. Бастапқыда кварц агломератын бизнес, сауда орталықтары, әуежайлар мен спорттық нысандар сияқты үлкен ғимараттардың ішін әрлеу үшін пайдаланған. Қазір оның қолдану аясы кеңейе түсті. Кварц тастарын ас үйдегі үстелдің үстіне, жуынатын бөлмедегі жиһаздарға, терезенің алдына, қабырғаға және еденге қолдануға болады. Әсіресе уақытының көп бөлігі ас үйде өтетін қыз-келіншектер үшін бұл таптырмас материал. Ет тураса да, нан жайса да, май қышқыл тамсыса да еш білінбейді. Столичестан үстінде, мысалға, көбінесе әйел адам жұмыс істейді. Мысалы жұмыс істейтін болса, мына қайшыны алып, мысалы сызатын болсақ, бұл жер кварцевый тас, ол сызылмайды қатты. Егер де мысалы акриловый тасы міне апрессиясын алатын болсақ, бұл жерде сызылған тез сызылады. Одан кейін бұның бір жақсы жері тағы да ыстыққа қатты төзім береді. Мысалы тамақ істейтін болсақ, ыстық кастрюльді алып, үстіне қоятын болсақ, астындағы іздері қалып кетпейді тастың үстінде. Кварц тасты орнатудың да өз ережесі бар. Мысалы, ас үйдегі жиһаздың үстін осы материалмен жабдықтау үшін алдымен оны өлшеп, пішіп, кеседі. Ол үшін алмаздан жасалған диск қолданылады. Сосын ыдыс жуатын бөлігін ояды. Бұл мақсатқа фрезерлі станок пайдаланылады. Енді оларды қиыстырап, жабыстыру қажет. Ол үшін алдымен арнайы желім жағылады. Кепкен соң біріктірілген түсін білінбейтіндей етіп, әбден тегістейді. Жиегінде арнайы құралмен әрлеп, реттейді. Міне, енді пәтеріңіз жарқырап шыға келді. Тастың түрі, скалатин болды, бұл премиум класта. Еді мысалға жай, егерді ағашпен салыстыратын болсақ, бұл тас премиумда тұр. И бұны, получается, адамның кесегеден ала бермейді өзіне. Біздің нарықта әсіресе Чехияның өнімі көп. Бағасы да арзан емес. Ол жақтың тауарына 10 жылға кепілдік бар. Ал отандық өнімнің бағасы қол жетімді. Сапасы еуропалық кварц тасынан кем түспейді. Зауыт шамамен 3 жылға дейін кепілдік береді. Это продукт уникальный, его нету в Казахстане. Бұл өнім біздің елдегі бірегей өнім. Қазақстанда алғаш өндірген, өндіріп жатқан жалғыз біз. Өзіміз стандартын, техникалық талаптарын жасадық. Болашақта зауытымызды кеңейтеміз. Я думаю, что в дальнейшем мы будем расширяться. Қазіргі таңда зауыт бірнеше отандық құрылыс компаниялармен серіктестік орнатқан. Кварц металының жер қыртысындағы үлесі шамамен 12%. Таза күйінде кварц түссіз және мөлдір. Бірақ жер қыртысындағы басқа да металдардың әсерінен кварц түрлі түске енеді.
табиғаттағы кварцтың балқу температурасы 1713 және 1728 градустың аралығында. Кварц негізінен оптикалық құралдарда, ультрадыбыс генераторлары мен телефон және радио құрылғыларында, сонымен қатар телевизиялық құралдар мен отқа төзімді кварц шынысын жасауға қолданылады. Кварц металы табиғи жағдайда да алуан түрлі түске ие. Мәселен, авантюрин деп аталатын кварц қоңыр және жылтыр қою қызыл түсті болып келеді. Агат бірнеше түстен құралған кварцтың ерекше түрі. Аметист күлгін түсті кварц, ал аметрин болса сары және күлгін түсінің араласқан нұсқасы. Бұған қоса бенгемит және шашты кварц деп аталатын түрлері де бар. Таулы хрусталь түссіз және мөлдір түсті кварц. Кремен таулы жерде кездесетін кварц пен халцедон молекулаларының араласу нәтижесінде пайда болған кварц. Марион қара кварц. Празем жасыл түсті кварц. Тағы қызғыл түсті кварц. Осылай жалғаса береді. Кварц түрінің саналуандығы мен табиғи кварцтың геометриялық ерекшеліктері және оның тез өңдеуге ыңғайлылығын әсіресе зергерлік бұйым жасаушы мамандар өз мүддесіне пайдаланып келеді. Сырға, сақина, білезік, алқасында зергерлік бұйымдар кварц тастармен әрленіп, әспеттеліп, талай сұлудың сәніне сән қосып келеді. Кварц өнімін балқыту арқылы кварц шынысы өндіріледі. Мұндай шыны оптикалық шыны ретінде түнгі көру құралдарының бірнеше түрі – көздеуіш, бинокль, монокль бұйымдарында қолданылады. Түрі көп болғанымен түнгі көру құралдарының жұмыс жасау принципі бір – ол ішкі және сыртқы фотоэффект қызметіне негізделген. Сыртқы фотоэффект немесе фотоэлектронды эмиссия құбылысының мәні қатты заттар жарықтың әсерінен электрондарды шығарады. Міне дәл сол электрондарды құрылғы қабылдап отырады. Кез келген түнгі көру құрылғысының негізі электронды оптикалық түрлендіргіш болып саналады. Ол әлсіз ғана шағылысқан жарықты қабылдап, оны күшейтіп электронды сигналға айналдырады. Құрылғының объективінен адамның көрінетін бейнесі міне дәл сол сигнал. Ескере кететін жайт, ешқандай түнгі көру құралы толық қараңғыда көрсету мүмкіндігіне ие емес. Дегенмен объектілерге жарық түсіру үшін өзінің инфрақызыл сәулесін пайдаланатын белсенді көру құрылғылары да кездеседі. Кез келген түнгі көру құрылғысы негізінен үш бөліктен тұрады. Ол оптикалық, электронды және тағы да оптикалық. Алдымен объективке қабылданған жарық электронды оптикалық түрлендіргішке беріледі. Фотондар электронды сигналға айналады. Мүмкіндігінше күшейтілген сигнал сонан соң экранға беріледі де адамның көзі үйренген бейнеге айналады.
түнгі көрі құралдарының соңғы буыны бұрынғыларға қарағанда дәл осы сигналдың әбден күшейтіліп, берілумен ерекшеленеді. Кез келген түнгі көрі құрылғысының негізі болып табылатын оптикалық айна электр түрлендіргіш қондырғымен қатар орнатылады. Ол электрондар санын 30 есеге көбейту мүмкіндігіне ие. Дірбінің дәл осы қасиетіне сәйкес, құрылғы арқылы бірнеше километр қашықтықты көріп бақылауға мүмкіндік туады. Ортасында шағылыстырғыш орналаса, яғни шағылыстырғыш түнгі көру дүрбілерінің ортасында жарық түскен жағдайда оны тез өшіріп, және сөндіру қызметін атқаратын қызметке жауап береді. Яғни бұл окулярларды дүрбіге салу арқылы бұны бұрап, қатталап, орнына кигізу керек. Егер орнына бұл қатты кигізілмесе, бұны фокустау кезінде артқа бұрап жатқан кезде айналып кетуі мүмкін. Және бұның окулярдың үстінен адамның көзіне қарай фокус жасайтын адаптерлар орналасады. Бұл адаптерлар арнайы өзінің адаптер бұрағыш кілті арқылы орнына келтіріледі. Кварц металы әсіресе кварц сағаттары арқылы да кең танымал. Мәселен, мына кварц сағатының құрылымын алып қарайық. Ол циферблат, минуттық және секундтық тілшелерден, және қадамдық қозғалтқыш пен арнайы батарейкадан, электронды блок пен кварц кристалы орналасқан капсуладан тұрады. Не себепті сағат дәлме-дәл уақыт белгісін көрсетуден жаңылмайды деп сұрасаңыз, ол кварц қызметінің нәтижесі деп сеніммен айтуға болады. Бұл оның пьезоэлектрикалық қасиетіне тікелей байланысты. Яғни, батарейкадан электр қуаты кварц капсуласына берілген тұста, капсуладағы кварц үнемі бір қалыпты сілкініс тудырады. Нәтижесінде кварцтың өз ішінде электр разряды пайда болады. Міне, дәл осы құбылыс сағаттың нақты және дәлме-дәл жұмыс істеуіне себеп болады. Кварц шынысын көбінесе медициналық құралдар, оның ішінде зертханаға арналған арнайы шыны құралдар жасау ішінде қолданады. Ал стоматологияда кварц фарфордан жасалатын тіс коронкаларының құрамына қосылады. Шамамен қосылатын минерал 15-20 пайыздық көлемді құрайды. Ал оптикалық көзілдірік сататын дүкендер көзілдірік линзасын дәл осы кварц минералынан жасайды. Міне, осылайша өндірістің барлық саласында кең қолданыс табатын кварц енді бізде де. Нақты Нұрсұлтан қаласында өнімге айналып, еліміздің түкпір-түкпіріне жеткізіліп жатыр. Кварц өнімдерін шығаратын зауыт қанатын кеңге жайып келеді. Өндіріс орнында бірнеше маман жұмыс істейді. Олар өндірістен бастап дайын өнімді монтаждауға дейін атсалысады. Кәсіпорын басшылығы жұмысшылар үшін кәсіпорын маңынан арнайы жатаққана да салып берген. Нехватка специалистов, скажем так, это новое направление. Бұл жаңа бағыт болғасын маман табалмай қиналдық. Өзіміз үйрене жүріп маман даярладық. Мемлекеттен ешқандай көмек сұраған жоқпыз. Зауытымыз елсіз деу жерде тұр. Оған суды да, жарықты да өзіміз тарттық. Скажем, для нас много, много нового, который мы открываем. Астана кварц тұтынушы көбейе түссе, өндірісті де арттырамыз деп отыр. Ал кварц тасына қызығушылардың көбейе түсері сөзсіз. Өйткені бұл зауыт өнімінің беріктігі жоғары, сапалы, тиімді, антибактериалды және табиғи таза. Ал ең бастысы,
бұл өнім Қазақстанда жасалған.